дәл осы жасанды аяқтармен біздің бүгінгі кейіпкерлеріміз әлемді аралап, ел намысын қорғап жүр. Сол себепті бұл жай ғана протез емес, мен үшін құнды дүние болып тұр. Бірі қолынан, бірі аяғынан айырылса да, ер азаматқа тән намысынан, күш жігерінен ажырамаған осы жігіттердің сан қырын алдағы 20 минутта көріңіздер. Біз бұл жігіттермен мақтануымыз керек. Әрқайсысын тануымыз керек. Неге дейсіз ғой? Өйткені қарасаңыз бірі қолынан, бірі қос аяқтан айырылған. Соған қарамай, жылдар бойы спорт залдарында тер төгіп, ел намысын қорғауды, шетелдерде Қазақстанның әнұранын ойнатып, көк туын көкте желбіретуді мақсат еткен. Және мақсатқа жетіп, кезінде өзіне, отбасына, бапкеріне берген уәделерін орындады. Олар Орта Азия бойынша отырып волейбол ойнаудан үшінші орында. Басты жұмысымыз осы спорт, волейбол. Ағаларым алда келатқан, соларға қарап өсіп келатын, бізде сондай боламыз, Құдай қаласа. Маған ең біріншіден күш жігер берген осы команда. Өмірде әлі талай қызықтар бар да, осы өмірде сол қызықтардың бәрін көруге тырысу керек адам. Адамның дене мүшесінде тұрған ешнәрсе жоқ, адамның ой санасында. Керемет, намысшыл жігіттер. Сондықтан деген осылардың мен деген байқадым, өмірге ерекше бір көзқарастар бар. Бұл жігіттердің Елордаға арнайы жаттығуға келгенін естіп, бас жаттықтырушымен жолықтым. Әрбір спортшының тағдырын, басында бар жағдайын, отбасын білгім келді. Олардың аяқсыз қалай әлемді аралап, қолсыз қалай жетістікке жетіп жүргенін сұрадым. Бірден қанеші, бұл ойынға келгенде оның әліппесінен бастап үйретеміз деген сияқты. Мына жерде күнделікті жаттығудың арқасында, еңбектенудің арқасында, бұлар ешқайсысы бұрынғы ден сау кезінде волейбол ойнап жүрген жігіттер емес, спорт мектептерінен өтіп балалар арасында ондайдан өткен емес. Көбі кейбіреуі сол 7-8 жасында аяғын жоғалтқан, кейбіреуі сол 20 жасында, 17 жастарында жоғалтқан жігіттерді. Енді біреу аяғына, мен негізі бұл жерде бізді көбінде команда тек аяғынан зақым алған жігіттер ойнайды. Ана бір жігіт қана Қызылорданың баласы бар, ана бір қолынан алмат. Оның бойы өзім 1,87 м. Сондықтан мен ол баланы жаңағыдай, алдыңғы мына өзіміздің жаңағыдай правила бойынша, жаңағыдай алдыңғы мына сетканың алдыңғы зонада атақ аты ял. Мен мына әрбір өзім командамдағы спортшы, мына өзімнің шәкірттерімді айтайын. Бұл балалар бүгінгі күні қоғамның белсенді мүшесі. Әрқайсысы өзінің отбасын, бала шағасын асырап, соларды қамтамасыз етіп, қолынан еңбек, адал еңбек ақыларымен тер төгіп елдің намысын қорғап жатыр. Елдің бүгінгі күні біздің Қазақстанның құрама командасы болғаннан кейін сол еліміздің мақтанышы бұл жігіттер. Сол жігіттер бүткіл бүгінгі күні әлемде осы отырып ойнайтын волейболдан 78 команда болатын болса, әлемде үздік 10 қатар болады. Бауыржан Бақытұлы өмір көрген кісі ғой. Журналист ханым, бұларды сұрап біле алмайсыз. Оны көзбен көріп қана байыбына барасыз. Сонда ғана түсінесіз деді. Өзі рұқсат берді, мен құрама команданың жанында 2 күн еріп жүрдім. Осы спортқа келместен бұрын инженер болып жұмыс жасап жүрдім. Сонда аяғымнан бір травма болып, Алматыға операцияға барам. Аяғымда мынау бір родимое пятно сияқты болады да. Аяғымда. Қалсы. Иә, қалсы. Соны алдатам деп барып, енді алу керек болды врачтардың айтуы бойынша, анау асқынып бара жатты.
аяқтағы қалған қал. Аяққа кедергі болғанда мына аяқтан айырылып қалудың кедергісі болды да. Соны алдын ала алдырып болмас үшін операция Алматыға барамын. Бірінші негізі Москваға барғым келді мен. Одан Москва бармайсың, Алматыда өзімізде де бар дегенсің, Алматыға барамын, Алматы қаласына. Сонан бірінші операция болады, соны аламыз дегенде, ана әдейі аппарат болады дегенде, аяқ қатыратын. Сол қатыратын немен, аппаратпен алу керек болды. Басқа ондай, басқа облыста жоқ, Алматыда болды. Соның бірінші операция болады, бірінші операцияда алады. Мына пластический операция деген сияқты ғой, алады. Он операциядан шығамын, жатамын, как раз 5-ші күн операция дейді. Суббота осы сен мына врачтар демалады, медсестер демалады да, медсестерге қарап жүреді. Ойда ештеңе жоқ. Пандемия енді апат болады, врачтар келіп қарайды аяғымды. Аяғым қап-қара. Ол тіккен кезде аяғымды бір тамырын бірге тік жүрген ғой. Қан айна алмай қалған. Екінші операция жасау керек болды. Оларды енді врачтардың сол операцияның үстіне апаратта, сол жерде айтады, аяқтан айыру керек. А то болмайды деп. Өкпе кетеді, өкпеден ары қарай қан жүрекке кетеді, өзі жүріп кетесің деп. Сол жерде айтып отырған кезде мен наркозбен ұйықтатып тастайды да, сосын бір оянсам реанимацияда жатырмын. Бір есімде қалғаны аяқтан айырамыз деген. Бағанағы реанимацияда бірінші есім жиғанда қарағаным аяғымды барады. Аяғым жоқ. Содан сол больницада жатқанда как раз осы команда, осы біздің тренер бастаған, Тақау Бауыржан бастаған тренер, осы команда Алматыда жаттығып жатады. Бар Англияға ма жарысқа дайындалып отыр. Соны естимін да мен барып қараймын бұлардың ойынын барып. Көрейінші қандай мен барып деп. Барам, балтақпен барамын, қараймын. Осы сонда команда сонда 2011 жылы бірінші рет көрдім. Сонда алдымнан мына бізде қазір либеро ойнап жүрген мына екінші номер Тажиков Қуаныш дегенді көремін да, екі аяғы жоқ. Бұл екі аяғы жоқ ойнап жүргенде мен неге бұндайға ойнамасқа деп. Жалпы өзім бала кезден спортқа жақынмын негізі. Сосын тәуекел келемін, бұлар Атырауға келеді, мен Атырауға барамын. Атырауда осы командаға қосыламын. Сол 2011-ден бері осы командамын. Қазір Аллаға шүкір енді осы Қазақстан ұлттық құрама командасының капитанымын және Атырау командасының капитанымын. Осы отырып ойнау волейболынан етене таныспын, бұрыннан білемін. Осы салаға келіп, осы жігіттерді көргеннен кейін өз өзімді аяқсыз да өмір сүруге болатынын қайтадан қолға алып. Бауыржан кезінде ел қорғау ісінде жүрген азамат. Сол салада 2 жыл жарымдай қызмет істедім. Жұмыста жүр осы аяқтан жарақат алып, травма алып. Қай жерден? Дізеден болды. Сол дізеден жарақат алған. Соны бірнеше рет енді әртүрлі жолмен емделді, қазақ үйге бардық. Ақыр аяғымда осы кесуге тура келді. Барлық қандай да болмасын қиыншылықтан жолын тауып шыға білуге болады. Шығатын жол бар, шешілмейтінін айтып отыр, кейін жоқ болады. Мысалға қаншама адамдар бар, мысалға үйінде отырып қалып жатыр. Мысалға олар әркім, әр адам өзін-өзін жеңіп осы қоғамға етене араласу керек деп ойлаймын. Кейбір күндері болады, мысалға түңіліп кетесің, шаршайсың. Қайғай нәрседен де шаршайсың, мысалы тренировкамен шаршап келесің, тағы бір деңе болады, мысалы қиын жағдай болады. Мен өзім шындай ол кезде мысалға өлең айтамын, өзім мысалы өзім еркін сезініп бір демаламын. Мысалға өлең айтқан жақсы көремін, музыка тыңдаймын. Мысалға футболға қатысып жүрдім енді. Сол кезде аяғымнан соққы тиді, содан аяғым кішкене ауырып жүрді, бірақ ауырады қояды деп кішкентай балалық болды ғой. Енді бір жыл өткеннен кейін сөйтіп аяғым баса алмай қалдым да. Ішінен рентген түсірсек ішіне қан тұрып қалған, сүйекті жеп қойған екен де қан ішінде. Содан Алматыға жіберді Тараздың дәрігерлері. Содан емдеп бір жыл емделдім, химиотерапия алып. Ішінде қатерлі ісік пайда болыпты да. Аяғым ішіне сүйектің орнына темір салды. Сөйтіп темір салып 5 жыл жүрдім темірмен. 5 жылдан кейін осы 2016 жыл қыста сол темірді сындырып алып тұрмын ғой аяғымды. Содан аяғымды кесуге мәжбүр болды дәрігерлер. Сол 2017 жылы қаңтар айында тізеден жоғары кесілді. Алмат құрама команданың ең жас спортшысы. Қандай сұлу жігіт е? Егер волейбол ойнамаса, кино актері болар ма еді деп ойладым. Сөйтсем, өзі футболшы болуды қалаған екен. Аяғымда Алматыда емделіп жүрген кезде депрессия болды. Футбол ойнай алмай ма келесі деп ойладым да уже. Сөйтіп өзім де түсіндім бір жағынан футболға уже келмейтінін аяғым.
2017 жылы 6 ай өткеннен кейін аяққа протез киілу керек болды. Сол мақсатпен Алматыға бардық протезный зауытқа. Сол кезде мен осы құрама команданың бас бапкері Бауыржан ағаны көрдім. Бауыржан аға өзінің командасына шақырды. Содан мен университетте оқып жүргенде барғым келген жоқпын. Астана тренировкасына бірінші рет барған кезде командасын көрдім де, мен қызықпадым, мүлдем қызықпадым. Содан Қазақстан чемпионаты болды сол жылы. Сол кезде Атырауға бардық. Сол кезде Бауыржан аға өзінің командасына шақырды. Содан оқуымды тастап, Атырауға көшуді бел болдым да. Спорт маған, мен өзім айта кетейін, осы көшеде жүрген кезде өзім сезіледі аяғым жоқтығы, енді ақсаңдайсың. Ал бірақ поляға келген кезде менде шектеулер жоқ та. Поляда ұшам да кәдімгідей, өзімді еркін сезінемін. Сол маған волейбол тек қана еркіндік береді да. Волейболда өзім аяғым жоқтығын бәрін ұмытамын да осы волейболға келген. Рахаттанамын. Волейболсыз өмірімді елестете алмаймын мен. Тек қана осы волейбол, тек қана волейбол. Бір қарағанда сап-сау адамша қадамды нық басып жүреді. Бірақ тізеден төмен жалғанған жасанды аяқтың салмағы 7-8 келіден кем емес. Оған алғашқы кездері үйренуде азап дейді. Дегенмен басқа түссе көнесің. Жолдың шетінде келе жатқанмын, бір машина байқаусызда қағып кетті мені. Айтып келмейтін жол апаты бүкіл өмірін өзгертіп жіберген. Қиындық қайғы кезде де болады ғой, бірақ енді оған енді қиын, маған бүйтпейін, сөйтпейін десең, ол да болмайды. Тек адам өз-өзін жеңіп, тек алға қарай ұштарланбаса, жалқау болып қала береді де. Бос уақыт болса, балық аулауға барам. Баламды ертіп алып, бұл балық аулау өзімнің кішкентай кезімнен бері жақсы көремін. Сол балық аулағанда суға қарап отырып, қармаққа қарап отырып, ойың өзге тыныштық болады. Әсіресе бір өзім бір демалып қайтқандай боламын да балыққа барып келсем. Оныншыға толғанымда мен бір ауылдың шетінде бір кірпіш зауыт ашылған. Соған барып көруге бардым да. Кірпіш зауытта не екенін білмейміз. Бар қызық көруге барған кезде лента болатын да, айналып тұратын, топырақ әкеп беретін зауытқа. Сол лентаның астында барабан дейтін болатын, ал айналып тұратын. Сол барабан ана зауыт қосылып кетті да, сол кезде ана барабан айналған кезде мен қолымды былайынан саламын, сол қолым былайынан ше. Сол кезде ары қарай добавкамен кіріп кеткен қолым. Сол кезде ана ағаш алынбаған ғой, былайынан оң қолыммен тарттым, алынбады, сосын сол қолыммен тартқанмын ғой. Сол кезде ана зауыт қосылып кетті, ары қарай ағашпен қосылып тартылып кетті. Жоқ, ешқандай да не бар жоқ, бірақ бәрі ана нені артқа қарай айналдырып қолымды бүйтін. Мына жерде бір тер ғана ұстап тұр қолымды. Сөйтіп ұстап ана ортасын немен ораған ғой, шүберекпен. Ол шүберекті енді далалық жер болғасын, шаршаңнан ешқандай не жоқ, жағдай жоқ. Сонымен онымен орағанда сонымен больницаға бардық. Сөйтіп өйтіп барамыз дегенше, ол үшін қолдың мына жақ бетіне, алақан жақ бетіне микробтың ең күшті микробтары өтіп кеткен екен да. Сонымен оған қайтып жалғауға болмайды екен, вообщем ол тем более мына жүрегі жақар, гангрена болса жүрекке бірінші сабады екен. Сонымен кесіп тастады ол, болмайды деп. Сондықтан да енді қиындық сәттер айт бар деп өйтіп налығым келмейді да өмірде, өйткені осы өмірге де жете алмай жатқандар да бар. Сондықтан да аллаға шүкір осы өмірге біраз разымын өзім. Кейде бір қалам ұстап өлең жазатын бар екен. Қалам ұстап өлең жазатын да. Мен бар енді ол, бірақ ешкім білмейді оны. Арасында бір енді өлеңдердің арасына қосылып кетіп, бір ақын жолдасы қолдарым бар. Солардың арасына отырған кезде, бір менде қосылып бүйтіп айтып жүрген кезде жолдасы қолдарым айтады, сенен негізі бір ақындық шығады деп ше. Әрбір күніме рахмет айтамын. Ешқандай өмірге өткен жоқ. Жамандық көрсең өзіңнен, жақсылық көрсең Алладан дейді ғой. Енді өзің ой өрсін, ой санаң әрқашан жақсылықта, жақсы ниетте, жақсы амалда жүрсе. Бір басқа бір қол жетеді ғой деп Алматының қалжыңдағанына алғашқыда күліп алсақ та кейіннен ойланып қалдым. Біз
екі қолмен не бітіріп жүрміз деген сұрақ дереу санама келді. Спортпен айналысуға ең бірінші себепкер болған Қасқабай Берік деген жігіт. Алматыда бізде протезный больница бар, орталық. Сол протезный больницаға келген кезде мен соларды Талдықорғаннан жарысқа келіп отырғанда, жарысқа келіп бітіп, сосын бізге соған бірден протезін істетіп, сөйтіп бар ауылға айтатын болып, сол кезде мен сол жігіттермен кездесіп, осы спорттың бар екенін біліп, неше түрлі әр түрінен спорттың әр түрінен бар екенін біліп, сөйтіп сол 2007-ден бастап осы спорт жолындағы өмірім басталды. Бұл жігіттің есімі Самат. Өзі тек спортшы емес, бір қызметі шаш қиюшы. Сән салонында жұмыс істейді. Шаш қиюды студент кезімнен бір өзім шаш қиюды қызығатын сол Нұрстан деген ағам бар, содан үйрендім. Шаш алып жүргеніме 2 жылдан асты осы. Доп тұрғанда жерді тесіп жіберердей күші бар қолдары қайшыны ұстағанда қалай нәзіктеніп кететінін көрсеңіз. Бұрын студент кезімде сабақтан келемін, шаштаразға барамын, сосын тренеровкаға барамын, сосын кешкісін садикте охранник болып жұмыс істейтін. Сол кезде айтатын да көбісі, қалай бәрін өлгеріп жүрсіңдер. Сол оқу бітіргеннен жұмыс тастадым, тек осы шаштаразбен тренеровка екеуінде жүрмін волейболда. Қызық, жігітке жеті өнер де аз деген осы. Төртінші класымда ау деймін, мұзға құлап, сол аяғымды ауыртып алам. Үйге келемін, үйдегілер сондай ауылда енді брас жоқ, рентген жоқ аяғда. Ет ауырып қалғанымды алмайды, жүрегі кетеді. Бір ай жүрдім, бір айдан кейін аяғым ауырып болмай кетті. Сонымен Арал қаласына келіп рентгенге түстік. Сол кезде ұршық шығып кеткен, сосын жамбас бір сүйек бір біріне түспей қажалып қалған, бір аяқ бір аяғына қысқарып қалған. Ол жүре-жүре қажала береді, қажала береді. Операцияны 23 жастан кейін жасаймыз дейді. Эндопротез салады, екі аяғын бірдей алады, ұршықтың басы теңестіріп. Бірақ сол сәтті қусыра күтіп отыратын Самат емес. Басқа адамдар ойлайды, отыр ойнайды, мүгедектер арасында спорт дейді, ол мүгедектер арасында дегеннен ойлайды, әлсіз жамалы істеп, барып көмектеседі мүгедектерге, үкімет көмектеседі. Бірақ олардың арасында да конкуренция болады, олар да тер төккен адам ғана шығады ол жаққа. Волейболды отырып ойнаудан ұлттық құрама 1994 жылы Қытайда және 1988 жылы Таиландта өткен Азия ойындарының екі дүркін чемпионы. 1996 жылы Ақшта өткен паралимпиадалық ойынға қатысты. 2002 жылы Кореяда екінші орын, 2010 жылы Азия чемпионатында бірінші орын, 2018 жылы Индонезияда өткен Азия ойындарында үшінші орынды жеңіп алды. Олардың күші шалғана шектеулі, біреуінің қолы жоқ, біреуінің аяғы жоқ дегендей, бірақ соған қарамастан олар ел намысын қорғаймын деп шығып отыр. Өз қара бас тек қана жағдай емес, мінекей өзіміздің еліміздің туын биікке көтереміз деген оймен жүр. Сондықтан деген өзім деген жүрегіммен, ойыммен қолдап, бұларды деген қолдан келгенше және де көмегін берем деген уәделерім бұларда да. Біз көрерменге өсіп келе жатқан ұл қызымызға кімді үлгі қылуымыз керек? Неге біз үлгіні алыстан іздеп жүрміз? Ең бірінші адам бұл өмірде өз-өзіне сенімді болу керек. Жігерлі болу керек та. Мен істей аламын, мен жете аламын деген мақсат қою керек. Мен осы нәрсеге жетуім керек, тоқтап болмауым керек деп. Ниет болса бәрін істеуге болады, екі күрекке бір күрек табылады. Сенің ой санаң дұрыс жұмыс істеп, жақсы өзіңді дұрыс бағытқа қоя алсаң, адам болсын басын жақсы жұмыс істесе, сен кез келген нәрсені алып кете аласың. Міне біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі. Асыра мақтағаным емес, өйткені мешіт пен базарлардың алдында арбада алақан жайып отыратын талай қандасымызды көріп жүрміз. Солардай күн кешу бұл жігіттердің де қолынан келер еді. Бірақ намыс, елге деген махаббат бар бұл ерлерде.
Бұл спортшыларымызды 2020 жылы Токио, 2024 жылы Парижде, 2028 жылы Америка Құрама Штаттарында өтетін параолимпиадалық ойындар күтіп тұр. Ендеше сәттілік серік болсын, серлер. Өмірде жетістікке жету үшін спортшы болу міндет емес. Тек өзіңіздің, отбасыңыздың, отан алдындағы жауапкершілікті ұмытпасақ болғаным. Солай ғой жігіттер. Алға!